Армысыздар, тікелей эфирде жаңалықтар уақыты. Сіздермен бірге Мақпала Субайқызы және Жанбота Сәрсенбаева. Биыл қылмыс көрсеткіші 15%-ке төмендеген, ал ауыр қылмыстарды ашу ісі 77,5% құрған. Бұл туралы елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың қабылдауында болған ішкі істер министрі Ерлан Тұрғынбаев айтты. Министр қауіпсіздік кеңесі төрағасына ішкі істер саласын реформалау мақсатында жасалып жатқан жұмыстарды жан-жақты баяндады. Оның ішінде халықтың полицияға деген сенімін арттырып, бұл қызметтің мәртебесін көтеру жайы сөз болды. Қабылдау кезінде елдегі криминогенді ахуал туралы айтып, министрлік қолға алған іс-шаралар туралы баяндап берді. Ұлттық қорғаныс өнеркәсібін дамыту мемлекеттің маңызды бағыттарының бірі болуы тиіс. Орал қаласындағы Зенит зауытында болған парламент сенатының төрағасы Дариға Назарбаева қорғаныс саласына өнім шығарып отырған отандық кәсіпорындарды қолдау керек деді. Осы салада жұмыс істейтін кәсіпорындардың құқықтық нормативтік базасын жасақтау мақсатында жыл басында қорғаныс өнеркәсібі және мемлекеттік қорғаныстық тапсырыс туралы жаңа заңның қабылданатынын айтты. Сенат төрағасы үкімет отандық кәсіпорындарды дамыту үшін тапсырысты бірінші кезекте соларға беру керек дейді. Батыс Қазақстан облысына жұмыс сапары кезінде Дариға Назарбаева ұлттық мәдени орталықтардың және жастар мен еріктілер бірлестіктерінің өкілдерімен кездесті. Сенат спикері Қазақстан халқы ассамблеясының елдегі ауыз бірлік пен татулықтың кепілі болып, ұлтаралық ынтымақтастықты насихаттап отырған үлгі етті. Ал бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдерімен кездесуде бақ саласын дамытуға арналған мемлекеттік стратегия туралы пікір алмасты және осы құжатты дайындауға үлес қосуға шақырды. Мәжіліс депутаттары бүгін 2019-2021 жылдарға арналған республикалық бюджетке өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы заң жобасын мақұлдады. Себебі тұңғыш президент елбасы Нұрсұлтан Назарбаев пен мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевтың халықтың әл-ауқатын арттыруға арналған тапсырмаларын орындау үшін қосымша қаражат қажет. Нұр Отан партиясының сайлауалды бағдарламасын жүзеге асыру тетіктері де осы заң жобасына енген. Атап айтсақ, жұмысшылардың еңбекақысын өсіруге, жылу энергетикасы мен көлік инфрақұрылымын дамытуға ерекше мән беріледі. Нұрлы жер бағдарламасы шеңберінде тұрғын үй және инженерлік желілер құрылысы жанданады. Құжат алдымен тұрғындардың тұрмысын жақсартуға бағытталып отыр, деді мәжіліс төрағасы. Бүгін халқымыздың әлеуметтік жағдайын одан әрі күшейтуге тағы бір нақты қадам жасалды деп айтуға болады. Себебі тұңғыш президентіміз елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың және мемлекет басшысы Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың тапсырмасымен 2019 жылға арналған бюджетті нақтылау бойынша әлеуметтік салаға қосымша қаражаттар қаралып отыр. Бұл халқымыздың бірқатар нақты мәселелерін шешуге бағытталған. Енді осы бөлінген әрбір теңге пайдалы жұмсалып, өз нәтижесін беру керек. Сол үшін парламент бюджеттің тиімді жұмсалуын қатаң бақылайтын болады. Сыртқы істер министрі Мұхтар Тілеуберді Ресей Федерациясының сыртқы істер министрі Сергей Лавровпен кездесті. Кездесу барысында тараптар Қазақстан мен Ресей арасындағы саяси, сауда-экономикалық және мәдени-гуманитарлық салалардағы мәселелер талқылады. Сондай-ақ екі елдің өкілдері қатысуымен өтетін халықаралық іс-шаралар назарға алынды. Бұл ретте еліміздің сыртқы істер министрі екі елдің шекара аумағындағы ынтымақтастығының маңыздылығына тоқталды. Қазақстан мен Ресей арасындағы сауда айналымының 70% жуығы кедендік қатынастарға тиесілі, деді ведомство басшысы. Өз кезегінде Сергей Лавров 2019 жылдың 7 қарашасында Омбы қаласында өтетін Қазақстан-Ресей өңіраралық ынтымақтастығының 16 форум алдында екі елдің жас көшбасшыларының бірінші форумын өткізу мәселесін пысықтағанын айтты. Сергей Викторович
Сергей Викторович мен күн тәртібіндегі халықаралық мәселелердің кең ауқымды спектр бойынша пікір алмастық. Сонымен қатар Орталық Азиядағы, Украина және таяу шығыстағы тұрақтылық пен қауіпсіздікті қамтамасыз етудің түрлі аспектілерін талқылап, қос елдің халықаралық ұйымдар аясындағы өзара іс-қимыл мәселелерін қозғадық. Бұған қоса көп жақты форматтағы Қазақстан-Ресей ынтымақтастығы да талқыланғанын атап өткім келеді. Бұл кездесу екі елдің байланысына жаңа серпін береді деген ойдамын. Кездесу барысында біз еуразиялық интеграциялық процестердің сыртқы саясаттағы мәселелеріне ерекше тоқталдық. Еуразиялық экономикалық одақтың әлеуетін арттыру өте маңызды. Одаққа қатысушы мемлекеттердің бәсекеге қабілеттілігін арттырып, ондағы тұрғындардың өмір сүру деңгейін жақсарту өзекті бағыттардың бірі. Еліміздің сыртқы істер министрлігі Ирактағы жетімдер үйінен 14 қазақстандық баланы елге қайтаруды жоспарлап отыр. Олардың үлкені 10-да, ал ең кішісі 2 жаста ғана. Бұл туралы елордада өткен Еуропадағы қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымының Ауғанстан бойынша жиында айтылды. Ведомство өкілдерінің айтуынша, Ирак билігі балаларды беруге дайын. Сонымен қатар балалардың аналары сол жақта террористік іс-әрекетке қатысқаны үшін өмір бойы бас бостандығынан айырылған. Ирак тарапымен осы алты елді де елге әкелу бойынша келіссөздер жүргізіліп жатыр. Естеріңізге сала кетейік, Жусан операциясының төртінші кезеңінде 600 қазақстандық, оның ішінде 400 бала Қазақстанға жеткізілген болатын. Именно нацелено на то, чтобы привлечь внимание. Қазақстан осындай гуманитарлық акцияларды жүргізіп жатқан әлемдегі санаулы мемлекеттердің бірі. Ал Ауғанстандағы саяси жағдай мен экономиканы тұрақтандыруға көмек көрсетуге әлем болып жұмылу қажет. Біздің тарапта бұл жағынан нақты қадамдар жасап жатыр. Бүгінгі шараға Еуропадағы қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымының 25 елшісі келіп, өз ой-пікірмен бөлісіп жатыр. Желтоқсан айынан бастап жылуға қарзы бар оралдықтарға несие берілмейтін болды. Жайық жылу қуат акционерлік қоғамы мемлекеттік кредиттік бюромен бұл тұрғыда тиісті келісім жасапты. Енді ыстық су мен жылуға төлемақыны 90 күннен артық кешіктірген тұрғындар туралы мәлімет аталған мекемеге автоматты түрде жіберілмек. Монополист кәсіпорын бұл қадамға амалсыз барғандарын айтады. Өйткені дәл қазір жеке және заңды тұлғалардың жылуға берешегі 304 миллион теңгені құрайды. 112 миллион теңге қарызды қайтарумен сот орындаушылары шұғылдануда. Осы қиындықтарға қарамастан шаһарға жылу жылдағыдан ерте берілді. Мына ақша жетпегесін көп ремонттар біз планға салынбаймыз. 100% пайыз халық төлесе біз көбірек ремонт істейтін кешеден бастап күннің салқындағасын. Бүтіл қалаға біз депо берілді. Паспорт готовымыз 312 үй, бізде де паспорт готов қиысқа жоқ. Сол бізге қиын. Солармен жұмыс істеп жатырмыз. Қарағанды қаласында белгісіз біреу аялдамада қоғамдық көлікке оқ жаудырды. Жолаушыларға толы үш автобус қаскүнемнің көзіне түскен, абырой болғанда ешкім зардап шеккен жоқ. Аталмыш жағдай кешкі уақытта болған. Қылмыскер оқиға орнынан қашып құтылды. Ал полицейлер автобус ішінде пневматикалық қаруларды қолданылатын металл шарларын тапты. 45-ші квартал аялдамасында белгісіз адам пневматикалық құралды қолданумен қоғамдық көліктердің терезесін сындырған. Зардап шегушілер жоқ. Аталған факті бойынша бұзақылық бабына сәйкес қылмыстық іс тіркелді. Бүгінгі таңда күдіктіні анықтап ұстау жөнінде кешенді іс-шаралар жүргізілуде. Алматылық полицейлер 20-шы қабаттан секірмекші болған келіншекті құтқарып қалды. 6 қазан күні 102 нөміріне қаладағы тұрғын үй кешендерінің бірінің балконында әйел отыр деген суыт хабар түседі. Айтылған мекен жайға дереу Боран 080 патрульдік экипажы жіберіледі. Көрші үйдің тұрғындары да секірмекші болған әйелді сөзге айналдырып, уақыт соза тұрады. Тәртіп сақшылары 20-шы қабатқа көтеріліп, білдірмей балкон шетінде отырған әйелді қапсыра құшақтап алады. Әйелдің қасындағы арбада 6 айлық нәресте болған екен, мұндай қадамға неліктен барған 26 жастағы келіншек түсіндіре алмаған. Әзірге некеде екені және күйеуінің басқа қалада жұмыс істейтіні ғана белгілі. Бізге ақпарат түсті кезекші бөлімнен. Кезекші бөлімнен ақпарат түсті. Брусиловск 44 үйден балконнан 27 жастан әйел адам секірмекші болып жатыр деп.
Сол моментте біз үш минут шамасында сол адреске тез жеттік. Келген кезде сразу айланды көрді, балконына секіремекші болып тұрған. Сөйлен напарникіміз дереу үстіне шығып, айлада құтқарып алып қалдық. Оңтүстік Кореяда тағы бір қазақстандық заңсыз еңбек мигранты жол апатына ұшырады. Оқиға өткен жұмада Чхонан қаласында болған. Көлікпен келе жатқан қазақстандық жүк машинасына соқтығысқан. Полиция апатқа кінәлі адамның жүргізуші куәлігі жоқ екен анықтады. Оның үстіне ол елде заңсыз жүрген. Шамамен бір жыл бұрын ол Оңтүстік Кореяға турист ретінде келіпті. Қазір 26 жастағы Қазақстан азаматы Чхонандағы ауруханада емделуде. Дәрігерлер оның омыртқа жотасы мен мықыны сынғанын анықтады. Нұргелді елде заңсыз болғандықтан медициналық сақтандыру жоқ. Сондықтан оны емдеу үшін қарыз күн сайын өсіп келеді және бірнеше мың долларға жеткен. Сонымен қатар зардап шеккен жүргізуші одан өз шығынын төлеуді талап етіп отыр. Корея Республикасының азаматы оны 10 миллион вон, яғни 8300 ақш доллары көлемінде бағалаған. Хабарымызды жаһан жаңалықтарымен жалғастырсақ, Австралияда осыдан бірнеше апта бұрын басталған орман өрті өршіп тұр. Ақпарат көздерінің хабарлауынша, тілсіз жаудан 30-ға жуық баспана күлге айналды. Сейсенбі күні өрттің себебінен Квинсленд штатының бірнеше қаласында тұрғындар өзге жерге көшуге мәжбүр болды. Ал Лейдли қаласында мамандар тілсіз жауды ауыздықтай алған. Өрт сөндірушілердің айтуынша, қызыл жалын жолындағының бәрін жайпап жатыр. Қазір өртпен ондаған маман арпалысуда. Ағуы Дональд Трампқа қарсы импичмент жариялау процесіне қатысудан бас тартады. Бұл туралы ақш президентінің баспасөз хатшысы Стефани Гришим мәлімдеді. Оның айтуынша, осыған байланысы мемлекет басшысының адвокаты өкілдер палатасының спикермен бірқатар комитет басшыларына хат жолдаған. Онда демократтардың Трампқа қарсы тергеу жұмыстарына ешқандай конституциялық негіз жоқ делінген. Сонымен қатар хатта Ағуы бұл іске қатысудан бас тартатыны да жазылыпты. Айта кетсек, Владимир Зеленский мен телефон арқылы сөйлесем деп Дональд Трамптың басы дауға қалған еді. Осыдан кейін ақш өкілдер палатасындағы демократтар Трампқа импичмент жариялау процесін бастады. Ұлыбритания мен Еуроодақ арасындағы Brexit келісімі жөнінде келіссөздер тағы тығырыққа тірелді. Бұл туралы Еуропа парламентінің президенті Давид Сассоли мәлімдеді. Әзірше Лондонда, Брюссельде Ұлыбританияның Еуроодақ құрамынан шығу шарты туралы екі тарапты да қанағаттандыратын келісімге келген жоқ. Себебі британ премьері жасаған ұсыныстар Еуропарламенттен қолдау таппай отыр. Еуроодақты қанағаттандырарлық, яғни Белфаст келісімімен Ирландия аралындағы шекара мәселесіне нұқсан келтірмейтін келісім жасалмайынша, Еуропарламент бұл мәселеде ешбір бәтуаға келмейді. Жалпы Брекситтің бітуінің екі жолы бар. Біріншісі Брексит мерзімін кейінге шегеру болса, енді бірі одақтан келісімсіз шығу. Егер салмақты себеп болса, Еуропарламент одақтан шығу мерзімін созуға дайын. Я думаю, что у нас будет Brexit no deal. Менің ойымша, Ұлыбритания одақтан келісімсіз шығады. Себебі біз келісімге қол жеткізгенімізбен оның арты ештеңеге әкелмеді. Қазір Ұлыбритания белсенді түрде одаққа мүше елдермен жеке келіссөз жүргізіп жатыр. Осы тұрғыдан олар бізді жікке бөлуде. Бұл дұрыс емес әрине. Бірақ қалай болғанда да осы мәселеде жеңіліс тапқан тарап Ұлыбритания болары сөзсіз. Оған еш күмән жоқ. Мектеп құрылысының сапасы қатаң бақылауда болу керек. Нұрсұлтан қаласының білім ордаларының бірінде болған оқиғадан кейін жобалаушы инженерлер осылай деп дабыл қағып отыр. Мамандар бейбіт күннің аманында мұндай жағдайға жол берілсе, жер сілкінісі кезінде балалар қауіпсіздігі не болмақ деп алаңдауда. Бішкекте өткен Орталық Азия форумының қатысушылары мектептегі қауіпсіздік мәселесін көтерді. Тілшіміз кеңірек тарқатсын. Нұрсұлтандағы 71-ші мектеп-лицейінде болған жағдай құрылыс сапасының төмендігін көрсетеді. Құзырлы мекемелер өздерін қалай ақтап бақса да жоспарды тиісінше орындамады. Мектеппен балабақшаға қойылатын талаптар өзге құрылыс нысандарынан әлде қайда жоғары болу керек. Мамандар бір ауыздан осылай деп отыр. Айтуларынша жобалау сатысында ғана емес, нысанды қолдануға беру кезінде де қатаң бақылау қажет.
строительстве безопасных школ. Мектептердің қауіпсіздігі көп факторларға байланысты. Нормалардың болғаны жақсы ғой әрине. Алайда жобалаушылар да, құрылышылар да ол нормаларды бұзуы мүмкін. Бізде ғимараттың сапалы жобалануында, сапалы салынуында қадағалайтын механизм жоқ. Ал кенез заманында салынған мектептердегі қауіпсіздік мәселесі не болмақ? Күндердің күнінде онда ескі ғимараттың төбесі опырылып түспейтініне кім кепіл? Зілзала кезінде жағдай қалай болады? Осындай қауіп-қатерлердің алдын алу үшін Алматыдағы ғимараттардың қуаттылығы тексеріле бастады. И нами было проведено научно-исследовательская работа. Біз ғылыми зерттеу жұмысын жүргізіп, 10 мыңнан аса ғимаратты тексеріп шықтық. Олардың қатарында мектепте балабақша да бар. Ұсынымдар бердік. Мектептердің құрылымдық ерекшеліктері электрондық паспорттарға түсірілді. Кеңес одағы ыдырағаннан кейін бізде тиісті мәліметтер болмаған. Ал енді сәулет басқармасында деректер қоры бар. Бірақ балалардың қауіпсіздігі үшін мектептің қалай, қандай материалдан және қашан салынғанын білу жеткіліксіз болып жатады. Сондықтан мамандар бірауыздан құрылыс сапасы үнемі бақылауда болу керек деп отыр. Жұлдыз Атагелдиева, Бахыт Чермашев, Хабар 24, Бішкек, Қырғызстан. Он бірінші, он екінші қазан күндері елордада Қазақстанның үздік тауары республикалық көрме байқау өтеді. Әр өңірден іріктеліп үздік атанған отандық тауар өндірушілер, өндірістік мақсаттағы үздік тауарлар, халық тұтынатын үздік тауарлар және үздік азық-түлік тауарлары аталымдар бойынша марапатталады. Сондай-ақ көрме байқаумен қатар Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы, Азия даму банкі, Қазақстан қолөнершілер одағы мен ұлттық курорттық қауымдастықтың ұйытқы болуымен ұлы дала елі форумы өткізеді. Онда жергілікті қолөнершілер, халықаралық спикерлер, шетелдік елшіліктер, сауда өнеркәсіп палаталары, шетелдік сауда желілері мен өнім дистрибьюторлары да бас қосады. Айта кетейік, биылғы көрме байқауға 150-ден астам отандық кәсіпорын өз өнімдерін ұсынады. Он идет целый год. Көрме байқау жыл бойы өтеді. Бірінші кезекте отандық тауар өндірушілер оған өңірлік деңгейде қатысып, алғашқы іріктеу кезеңінен өтеді. Одан кейін аралық кезеңде, яғни таяуда өтетін көрме байқауда өз өнімдерін ұсынады. Әр облыстан 9 кәсіпорыннан қатысады. Ақтық сынға жолдама алғандар өзара онлайн дауыс беру арқылы мықтыны анықтайды. Павлодар облысы күзгі жиын-терім жұмыстарын толық аяқтады. Биыл ауыл шаруашылығы дақылдары 1097,8 мың гектар алқапқа салынған. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 87,3 мың гектарға артық. Жиналған астықтың жалпы көлемі 786 мың тоннадан асты. Бидайдың орташа өнімділігі гектарына 10,5 центнерден келіп отыр. Аграрлық сала мамандары қуаңшылық жылдары бұның төмен көрсеткіш саналмайтынын айтады. Есесіне бидайдың сапасы жоғары екен. Азық-түлік корпорациясы қазір жиналған өнімді кептіріп, қамбаға құю жұмыстары жүріп жатыр. Алдағы жылы іргесі қаланатын қант зауыты үшін алғаш рет тәжірибелік алқаптарда салынған қант қызылшасында мол өнім алынды. Суармалы алқаптарда картоп өсіретін шаруа қожалықтарын биыл өнімнің бағасы қуантып отыр. Жылда картоптың келесі 20-25 теңгеден босатылса, биыл 50-55 теңгеден сатылып жатыр. Екінші нан аталатын көкөністің еліміздің көптеген аймақтары мен Ресейдің көрші облыстары сатып алады. Енді алынған өнімді сұрапсыз жинау мақсаты тұр. Дихандар қолайлы ауа райының әрбір сатын ұтымды пайдаланып қалуға тырысуда. Айта кету керек, аймақтағы астық сақтайтын элеваторлар толыққанды жұмыс істеп тұр. Биыл біз бүткіл нені жинап болдық, 5-ші қазанда 100%. Біз урожайымызды 10,5 центр гектардан шығып атыр қазіргі таңда. Бүткіл біздің жинаған урожайымыз қазір элеваторға салып атырмыз. Бізге элеваторға көлемі 330 мың тонна керек. Қазіргі таңда 8% салдық. Бағасы қазір продкорпорация бағасын 70-76 теңгеден 1 килограмм беріп атыр. Құрметті көрермендер, әзірге айтарымыз осы. Назарларыңызға рахмет.